зерттедім. Үш жыл бойы маркетинг зерттедім. Лақтырам деген адам лақтырады. Лондонда, Лондонға бардым. Лондонда помещение қарап жүрмін ғой, ойласа. Сондықтан да мен ойлаймын, мына өте маңызды апта. А бұл мына не антидоты, шүкіршілік. И еще жүректе бір нәрсе болса. Мынау қателеспесем 198-ші кітап мен қолға алдым. Күніге өтіп тапсаңыз 18 минут алады екенсіз. Партнерліктің бұзылатын жері ақша жоқ кезде емес. Такой вопрос химии, да, негізі. Қуаныш мырза, мен сенсейім ғой, ұстазым. Бизнесмендер талай ғасырлар бойы адамзат дамуын алға сүйреп келеді. Джеймс Уотт, Ричард Акрайт, Стив Джобс сияқты есімдер бұрын соңды болмаған жаңа дәуір тудырған бизнесмендер еді. Біз де осы жолдамыз, біздің тарихымыз әлі де жазылып келеді. Ассаламу алейкум, бұл Қуаныш Оңбай, сіздермен бірге. Сіздердің өтініштеріңіз бойынша бізде көп сұрады, лайфстайл болсын, кішкене влог болсын деген сияқты қапыш. Сондықтан сіздердің өтініштеріңізді ескере отыра, дәл қазір осы лайфстайл влог стилінде сіздермен бірге бекереміз түсіретін боламыз. Енді Шонбай онлайн негізін қалаушы ретінде сіздермен бірге онлайн болуды жөн көрдік. Сондықтан да бұл біздің алғашқы бекереміз влог. Кеттік, бастаймыз. Бұның барлығы бекер емес. Так, негізі мен бизнесті, менде андай ғой, бизнес деген андай. ЗАГСке барып, все, бүгіннен бастап сен бизнес емес деп айтпайды ғой ешкім. Бизнесті андай жайлы бір технический жасайсың ғой жаңағы. Мен ойлаймын андай бір подкаст басылады ғой кішкене. ЗАГСке деген история сияқты. Сонда мен ойлаймын, мен енді алғашқы өзім миллионымды, миллион теңге өзі көп ақша ғой. Қазір мен, может, білмеймін, 10 миллион бірдей шығар сол шығар. 2019 жасында, яғни 2005 жылы тапқам. Кітап сатқам ол кезде. Сол кезде етек білім мен неғып жүрген деген ба, қызығым. Одан кейін кітап тапқаннан кейін 2006 жылы Түркияға оқуға түстім. 4 жылы оқыдым Түркияда. Сөйтіп 2010 жылы қайтып келдім де, жайлап үйлендім, содан барып жайлап бизнестің басқа түрлерін бастадым. Көп адам мені румен біледі ғой, ресторан бизнесмен біледі. 2,5 жылда 10 ресторан аштық Қазақстанда, халал ресторандар. И бұл ресторанды елдің бәрі біз ана дайын кезімізді біледі де, басқа. Бірақ румен менің қателеспесем 7-ші проектім. Мойка без воды, там консультационный жұмыс, там стройка, вообще неше түрлі, аренда вышки, сонда бәрін бизнеспен айналыстым, жақсы жүрді, жаман жүрді, деп осылардың бәрін. Кейін мен сол уақыттың ішінде, енді по-своему мен өзімше мен екі рет банкрот болдым да үлкен. Екі рет банкрот болдым. Банкрот болдым, бизнестер былай жүрді, бірақ андай ощущение сондай болды да, банкрот болды. Бір қарыз болып кетеді, кассовый разрыв болды. Өзі кассовый разрывтың не екенін қатты білмеймін. Сөйттім де, бұл жоқ, болмайды деп өзім ойлап. 2012 жылы апрель айында, мен сау адам апрель айында жұмысқа тұрамын, бірақ мен мұғалімдік жұмысқа тұрдым. Приказ 2012 жылы апрельде шықты. Мұғалім болдым. 3 жыл бойы, 2015 апреліне дейін, мен маркетинг сабағынан мұғалім болдым. Ағылшын тілінде сабақ бердік. Екі мақсатым болған бұл жерде. Біріншісі, мен өзім мұғалім болу арманым болған мен. Сол жерде мен мұғалім болу бірінші арманым. Екіншісі, енді банкрот болып шаршап кетесің ғой қайта-қайта. Мен түсіндім де, маркетингтің маңызды екенін. Мен сол маркетинг зерттедім. 3 жыл бойы маркетинг зерттедім. Там кітап оқысам болсын, тем более ағылшынша сабақ бергеннен кейін, уже дайындалсам мұғалім болғаннан кейін. И сол алған білімімді 2015 жылы уже мен анау адам толғанын піскенін біледі да, мен не аштым? Руми ресторандарын аштық, партнермен бірге, Айдос Абжалел деген красавчик кісі бар. Сол кісімен бірге аштық, басқа инвестор жігіттерді тартып, солай істедік. И біз енді плотно кірдік, то есть мен 3 жыл алған білімімді ресторандан енді от и до прям концептуально, брендинге, мұғалім болып жүргенде мен 5 сабақ бердім. Маркетинг, основа маркетинга, сосын реклама, халықаралық маркетинг деген сабақтар бар. Одан кейін барып Руми болды. Румидан кейін ресторатор Қазақстан деген болған үшін сондай жақсы жұмыстар істедік. Енді мойында көр, өте керемет период еді. И 2018 жылы Румиді саттық. Өйткені біз алдында да бір инвесторлармен жұмыс істегенбіз. Уже мен де шаршадым, қасындағы партнерім де шаршады. Уже анау шұлдан кейін негізі анау мен өзім идея болған андай идеялар типа
Дубайда ашам, Америкада ашам деген адамдын амбиция болду го. Бирок анда ресторан менен оңой эмес экен да, өйткөн ар ресторанда минимум 50 адам жумуш иштейт. Неге Лондонго бардык? Лондондо помещение карап жүрмүн го, ойлосо. Помещение карап жүрмүн. $10 миллион, $10 миллион. Ошо стройкасына анаган ошо неде ана Лондондо аренда алган сен типа 1 жылга төлөйсүн да? Аренда 1 жылга. 1 жылга 10 миллион го сондай. Нереалдын да ошо бағалар. Оксфорд стриттин жанында айттым сол оқта ресторан ашу үшін почти $25 миллион керек болды. То есть бір ресторан ойлан. Сонымен ошо көп ақша, сосын енді ақша бір адам беретін болды, бермейтін болды. Украинада бір қазақ қызын тауып, ошо болмады ол жұмыс. И түсіндім де, что әлемдік экспансия үшін нереально көп ақша керек. IPO-ға шығам дедім, ол IPO болмайтын болды енді. Там көп енді жұмыс оны. Кайф жағы бар ошо ол нәрсенің. Не деген там ресторан бар деген қазақтың да ресторан деген ұлттық спорт қой. Ал мына жақтағы именно артындағы головняга геморрой ол қиын да. Содан кейін өзімнің сол баяғы мұғалім жұмысыма қайтып келдім. Шомбай онлайн деген университет. Барселонаға барып, Барселонадан сол Румида сатып жүрген кезде адамда өзі опустошение болады да. Ана бір идея жоқ сондай болды. Идея іздеп сонымен Артем Овечкин деген менің братаным бар. Менторым. Сол кісі мен Барселонаға барып, Барселонада айтты, қуаныш, сен мұғалімсің ғой, давай сен неужели сен өзі подписчигің 66 мың подписчигің бар, неужели 10% подписчигің саған $10 төлеп айына оқымайды деді да. Мен вообще ойламағанмын, себебі ол кезде как раз инфа цыган деген әңгімелер шығып жатқан россияда ш инфа цыган там білмеймін андай бір как раз анау партнягинге бір нәрсе жазып подлянкалар болып анау енді көріп тұрған енді соқыр емессің ғой енді как бы ешкім аналай анау инфа цыган деген нәрсемен ассоциация жасағысы келмейді ғой. Сонымен в общем маған Артем братан мені не қылды, көндірді. Сол үшін ғой Артемға мен құпия деген кітапты артында алғыс, бірінші кітабымда рахметті ата анама айтсам, екінші кітаптағы алғыс сөзді рахметімді сол Артем Овечкин деген кісіге арнап жаздым. Сол кісімен көндірді. В общем содан Шомбай онлайн деген университет ашылды. Енді ең қызығы мен ана жаман ұялатыным бар ғой. Қазір енді бізде типа Шомбай бизнес, Шомбай онлайн, Шомбай лап деп айта бересің ғой. Ол кезде жаман компрессия болады дедім, потому что енді фамилия айту деген нереальный әңгіме ғой ол кезде. Е-мое, ана қол айтсам бір түрлі ғана айтайын десеңші. Ал қазір енді мынандай не, қазір маған мысалы үшін типа Шомбай университет десе маған вообще қатысы жоқ. Тойота Камри сияқты да ол шы. Ана ешқандай сезім бермейді маған ол. Типа ол мен деген сөз емес та. Өзімен өзі әйтеуір бөлек өмір сүріп жүр ғой, жаңағы памперс деген сияқты әңгіме ғой. Бір бөлек бір не әйтеуір бөлек бренд болып кеткен. Сондықтан сонымен Шомбай онлайн университет ашылды. Бұның барлығы бекер емес, бекер емес, бекер емес. Қазір бізде влог болып жатыр, алғашқы влог. Істей беріңіздер әрекет. Қалай болып жатыр, жақсы болып жатыр ма? Ескендір мырза молодец. Сіз ба? Тақырып не болды бүгін? Жүйелі ойлану, рекол. Маңызды тақырып деген? Түсіндіңіздер ма? Ал неге осыған дейін мұны үйренбегенбіз? Иә, ана бізде ана мынандай ғой проблема шы. Ойлаңызшы, мысалы үшін қазір ең арзан машина қанша тұрады? Ең арзан 500 мыңға, иә? 600 мың деші, 600 мың теңге. 600 мың теңге тұрады. Сол 600 мың деген машинасын айдау үшін как минимум права керек, иә? Права үшін қанша уақыт оқиды? 3 ай оқиды, одан кейін права аласың, иә? Тест тапсырасың, одан кейін барып права алып машина иесің. Ойлашы, әшейін 500 мың теңгенің машинасын айдау үшін сен 3 ай оқисың. Ойлаңызшы, біз өзіміздің өміріміз, біздің өміріміз былайша айтқанда үйрену ғой біздің енді машина айдауымыз ше. Үйренуіміз үшін еще уақыт бөлмегенбіз ғой осы уақытқа дейін, түсінесіздер ма? Вот проблема қай жақта туындайды. Әшейін 500 мың деген машина үшін сонша уақыт жұмсаймыз да, понятно, кейбір кісілер шешіп кетеді, олардың бір авария жасайды ғой. Сондықтан да мен ойлаймын, мына өте маңызды апта, именно осы апта. Осы аптаны Құдай қаласа бір жақсы меңгеріп алсаңыздар. Бұның барлығы бекер емес, бекер емес, бекер емес. Енді қазір офлайн ашу себебіміз офлайн мен онлайнның. Біз онлайн университет аштық қой, алғашқы онлайн Қазақстанда, онлайн обучение, онлайн нарық қаттамыды. Енді алғашқылардың біріміз деп ойлаймыз, ең үлкен, ең крупный игроктардың біріміз. Бірақ мына онлайнда өзі бір нормально келе жатқан, бірақ енді кім анау карантин болды ғой, екі.
Сол екі ай карантинде елдің бәрі онлайнға кетті да, бір жағынан жақсы, нарық көбейді, бірақ көп адам онлайнға шаршап кетті. И онлайнға вообще сенбей кетті да, онлайнда оқысаң өтірік. Негізі онлайн ойлаймыз, онлайнда жақсы, бірақ енді көп игрок болып кеткеннен кейін де онлайннан шаршағанын байқадық, сездік. Сөйттік те офлайн аштық, бірақ офлайн болғанда андай бұл жерде андай барып жаңағы компьютерлерді көрсеңіз енді көресіз ғой компьютерді. Ана жерде сабақ онлайн болады, бірақ тапсырманы орындайды. Негізгі онлайн университеттердің проблемасы, онлайн курстардың проблемасы ешкім тапсырма орындамайды, тапсырма орындамаған нәтиже көрмейді. Сондықтан осы анау онлайн мен офлайнның мықты жағын алдық. Енді неге біз компьютермен жаңағы сабақтан бәрі неден компьютерден беріледі? Өйткені ана тренер адам ғой ол. То есть, мысалы, настроение болмай қалады кейде. Может, сол күні әйелімен ұрысып келді ма? Может быть, там бала шырлап қалды ма? Өзім үшін ұйқысы қанбай қалған шығар. Анау енді күніге бірде перформанс беру қиын да. Бұл фонограммамен өлең айту емес қой. Как бы настроение болмай қалады да. И, соответственно, сен каждый раз бірдей түсіндіре алмайсың. Сондықтан бұл проблеманы алып тастау үшін біз сабақтан бәрін жазып қойдық. И зато ана адамның ең настроениесі жақсы кезде, ең күліп тұрған кезде, сонда кайф кезінде сабақта жазылған. Бірақ тапсырманы сол жердегі кураторлар қасына береді. То есть онлайнның мықты жағы жаңағы жазылып қойған сабақтар, жаңағы спикердің керемет кезін жазылып қойса, бір онлайнның минус жағы ал тапсырмады орындамау ғой. Сол үшін біз офлайн алып келдік. Өйткені енді осы уақытқа дейін біздің алған білімімізде мектептің садикте болсын, садик болған кезде бізде орта болды. И сөйтіп бізде воспитатель болды. Мектепке келдік, бізде сыныптастар болды, еще класс не болды, сынып жетекшіміз болды. Университет тура сондай. Кейде жұмысқа барасың, жұмысқа барған кезде де не болады? Бастығың болады, еще сенде әріптестерің болады қасында. То есть орта мен мұғалім всегда связь бар да. Сондықтан мынау қазір жасаған біздің не университет, Шомбай бизнес скул, бұл орта мен и жақсы ұстаздың біріккен тоғысқан керемет бір жер. Бұның барлығы бекер емес, бекер емес, бекер емес. Так, айтыңыз, сізді бір кездескісі келіп жатыр деді, бір жақсы нәтиже алып жатыр деді, рас па, өтірік па? Рас. Да? Қандай нәтиже алдыңыз? Өте жақсы нәтиже алдым. Мысалы, осы кезге дейін, мысалы, жасайсың, немесе оқисың, оны жасамайсың да, а мына жақта амал жоқ, үй жұмысын жаса, экзамен деген нәрселер бар ғой. Сосын үй жұмысына мына жерде мен жасадым, сол жаңағы розовый фонымен, жаңағы нені баннерді, сол кезде дизайн аптасы болатын. Оның алдында копирайтинг аптасында офер жазғыздым, мынау офер, мынау не? Офер не болсын мен? Офер деген бір клиенттің бас тарта алмайтындай ұсыныс жасау. Ол теорияда, yeah. А практикада қиын, иә? Иә. Yeah. Практикада ол түрі өте көп. Мынау-мынау yeah. деп не қылуға. Так, неңіз, біз қобалжымаңыз, расылап жетіңіз. Так, бір сұрақ, сіз вообще, сылым, осы уақытқа дейін не істегенсіз? Осы уақытқа дейін негізі мен ағылшын тілі пәні мұғалімімін. Одан кейін тіл орталығында жұмыс істеп жасап жүрдім. Тіл орталығы маған осы кезге дейін кедергі жасады, одан кейін жұмыстан шықтым. Ойбай, неге? Өйткені менде уақыт болмайды. Неге, дамығанға ма? Дамығанға уақыт болмайды. Осы өзімнің жаңағы жеке мектебімді аштым. Он степ бай степ деп бір жыл бұрын ашқан, бірақ әлі осы кезге дейін керемет. Мысалы, мен ойымдағыдай дамыған емес, өйткені мен екі жаққа жүгіріп жүрдім. Одан кейін университет, мен негізі студент кезімде ашқанмын ғой. Сосын бір жағынан универ, таңертең универде жүретінмін. Түстен 2-ден кешкі сағат 6-ға дейін сол тіл орталығында, а түнгі уақытта уже мына өзімнің курсымды құрастыратынмын, отырып алдым. А сонда не кедергі дамыта ғой сонда? Уақыт жетпейді, уақыт тапшы. Иә, одан кейін сол жұмыстан шығайын десем, олар отработка жаса деді, сонымен шығып кеттім мүлде. Шығып біздің интернет-маркетинг курсына келдіңіз, иә? Мақсат не еді келгендегі? Мақсат маған орта керек болды. Мысалы, басқалардың істеп жатқанын көрсем, мен одан жайын шабыт алып, мысалы, мен де жасайым, сондай орта болса, мен ары қарай дамыйым да. Сондай керек болды маған. Ми как? И жақсы, мен уже мысалы бір ақ ай болды ма бастағанымызға, соның өзінде жақсы нәтиже көріп жатырмын, шүкір. Жаңа платформаға ауыстым, бұрын әшейін WhatsApp-тан жүргізетінмін. Көбінесе сосын мен аудиториям ағылшын тілі мұғалімдерін оқытам. Мұғалімдерді ма? Иә, ағылшын тілі мұғалімдерін, и оларды квалтесттен өткізем. И мені программаны, методиканы өзім құрастырып шыққам, сондықтан неге 22 күнде уже бірден келіп полный өткізіп жаңағы аяқтап беруге гарантия беремін. Результатқа гарантия беремін. Өтпесеш? Өтеді ол, потому что мен оны өзім жазып шықтым. Ақшалай қалай әсер етіп жатыр ма жұмысыңызға, әлде жоқ па ондай әсер? Айталасып айта алмайсыз ба? Мысалы мен бір күнде... Давай, былай, рекорд етейік, айтпа? Қанша рекорд? Бір күнде солай 24 сағат осы жақтан үйренгенім, мынандай офер қолдан, мынандай триггер қолдан дегенде 540 мың теңге таптым, а қазір уже 603 болыпты қарасам, жаңа келе жақтан. Бір күнде 600 қанша? 3 мың теңге. 603 мың, бір күнде? Бір күнде, иә, 24 сағат. 24 сағаттың ішінде 603 мың теңге. Күніге өсіп тапсаңыз 18 миллион табады екенсіз.
бұйырса. Енді, қараңыз, сіз қазір интернет маркетингті осы уақытқа дейін білгенсіз бе, білмегенсіз бе? Не екен вообще былай? Есі бар ма, жоқ па? Былай білетін. Не деп ойлаушы едіңіз? Жай, атыңға. Атың, иә? Иә, бір керемет білмейтін. Осы кезге дейін бір SMM, анау-мынау барлығын оқитынмын, бірақ мысалы мынау триггер, мынау офер деп соқырға таяқ ұстатқандай үйреткен емес, мен осы жақтан үйрендім да. Мына көп кісілер бізге осы офлайн курстарға офлайн болған үшін келеді, рас па, өтірік па? Рас, әрине, офлайнның берер пайдасы өте зор. Мен басқаларға да кеңес беремін, өткенде маған айтпақшы инстаграмыма жазыпты, осылай сіз сол жақта оқиды екенсіз ғой, мен үшін 150 мың теңге ақша, сіз сол жайлы айтасыз ба деп айттым, өте керемет, келе беріңіз. Жоқ, қараңызшы, өте жаңа сіздің енді мүшеліңіз басқаша болып тұр, потому что көп кісілер енді қимайды ғой, енді былайқанда 150 мың, по сути 150 мың теңге. Білімге кеткен ақша, мыңға құйған инвестиция ғой. Деп ойлайсыз. Қараңызшы, онлайн курстар оқыдыңыз ғой? Онлайн оқыдым, бірақ ол жақта уақыт болмады, немесе ұйықтап қалсам, ой, онлайн ғой, ертең жұмысы жоқ қой деген сияқты, ол өзіңмен өзіңді дамыту үшін да. Ана жақта офлайн, ертең суббота күні уже барлығы экзамен тапсыруым керек. А өтпесеңіз не болады? Өтпесеңіз штраф, право. Да? Шығарып жібереміз онда қатын. Басында бір рет не берген, мен бір танысыма сұрап көрдім, бір рет шанс берген, одан да құлап, 10 мың теңге штраф алған. Бұның барлығы бекер емес, бекер емес, бекер емес. Енді бұл сұрақтың жауабы негізі өте күрделі, бірақ сонда да қысқа жауап беруге тырысайын. Енді бизнес деген не ол? Бизнес деген бұл клиенттің қажеттілігін тауып, соны кетіру қажеттілігін. Оны тауар арқылы беруге болады, немесе оны сервис арқылы берсе, қызмет көрсету арқылы берсе болады. Былай жатқан кезде бұл жерде екі үлкен нәрсе бар. Біріншісі, қандай тауар немесе қандай қызмет көрсетесің, бұны біз ниша деп айтамыз. Және де екіншісі, сол біздің беретін ұсынатын товарымыз бен қызметімізді клиенттерімізге беру. Бұл жерде целевая аудитория, олардың там аватар клиенті, олардың бойларын білу, сол бойларына сәйкес оларға текст жазу деген сияқты әңгіме болады. Бірақ көп адам бизнес бастаған кезде өзі екі нәрсе болатын болса, біреуі ниша, екіншісі клиент алып келу болатын болса, бәрі сол бизнес идея іздейді. Немен айналыссам болады, қалай айналыссам болады, қалай бастасам болады деген әңгіме келеді. Бірақ бұл стандартный жол, бұл жолда қателік көп. Өйткені сен даже жақсы идея тапқанымен, жақсы ниша тапқанымен, егер сен клиент алып келе алмайтын болсаң, онда сен ақша таппайсың. Бизнестегі мақсатымыздың бірі енді ақша табу ғой. Өйткені неге бізге ақшаны клиент береді. Сондықтан мен ұсынатын версия, бұл біздің клиент табу қабілетімізді шыңдау. Бұны енді интернет маркетинг деп айтып жатыр қазір көбісі. Өйткені интернетте клиентті ең оңай табу жолы бұл интернет интернеттен табу өте оңай. Кезінде біз магазин ашып бизнес бастаған кезде ағаларымыз мынандай болатын. Базардан бутик ашу, немесе там мегадан бір жер алуды алатын. Бұлардың бәріне көп ақша кететін баяғыда. Өйткені саған дейін деп тұрып қойған, оны күту керек, очередь жыры көп та оның. Ал интернет олай емес, интернетте ешкімнің жеке меншік бутигі жоқ. Бәрі әйтеуір бір страничка ашып, болмаса бір сайт ашып, интернет магазин ашып, бизнесіңді жүргізе берсең болады. Сондықтан да мен ұсынысым, сіз егер бизнес бастағыңыз келетін болса, және бизнес идеяңыз жоқ болатын болса, онда бизнес идея іздегеннен гөрі интернет маркетингте қабілетіңізді дамытсаңыз керемет болады. Негізі менің идеям осы. Өйткені бұл аз шығынмен тез и скорее всего более или менее гарантированно без риска бизнес бастау сізге мүмкіндік береді, өйткені бизнес деген сөз ол үлкен риск. Енді осы жерде егер сен көп ақшамен кіретін болсаң, онда егер бизнес жүрмей қалса, онда шығын да көп болады. Ал бизнес жүрмей қалу вероятностьі 10 бизнестің 9 жүрмейді, то есть 10% қана бизнес жүреді. Сондықтан да аз ақшамен бастау керек, ал сен бутик ашатын, стройка істейтін болса, оған көп ақша кетіп қалады. Сондықтан да интернетте бастаудың тағы да бұл жерде үлкен плюс сізге. Сондықтан да біз енді біздің Шонбай бизнес скул деген нәрсе, бұл конкретно осы интернет маркетингке арналған. Егер сіз өзіңіздің интернет маркетингке қабілетің бар ма, жоқ па деп ойланып отыратын болсаңыз, мына төмендегі видеоның төмендегі сілтемесінде мен сізге бір керемет тест дайындап қоямын. Ол тест сізге интернет маркетингте қаншалықты қабілетіңіз бар, немесе интернет маркетингті меңгеруге қаншалықты сіз әлі дайынсыз деген сұраққа жауап іздейміз.
Сондықтан да осол төмен жаққа өтіңіз. Егер сіз дұрыс жауап беретін болсаңыз, балдарыңыз жоғары болатын болса, біздің интернет маркетингте курсымыз ол 500 мың теңге, 500 мың теңге тұрады. Егер дұрыс жауап беретін болсаңыз, біз сізге өзімнің атынан 350 мың теңгелік грант беремін. Сонда сіздің бар болған төлейтін ақшаңыз 150 мың теңге. Бірақ бұл өкінішке орай елдің бәріне берілмейді. Тек қана осы интернет маркетингке қабілеті бар адамдарға ғана беріледі. Егер сіз ол тесттен өтпей қалатын болсаңыз, онда сізге ұсынатын бағамыз 500 мың теңге. Неге деп айтатын болсаңыз, егер интернет маркетингке білімі аздау және де өзінің шына coachable дейді ағылшынша, үйрену қабілетіңіз сәл төмен болатын болса, онда сізге көбірек уақыт кетеді. Ол деген сөз біздің кураторларымыздың уақыты, олардың ақшалары. Сондықтан да бұл енді бір қызық нәрсе. Адам өзінің қабілетін анықтауға қызық қой. Сондықтан да видеоны осы жерден даже тоқтатып, төмендегі сілтемеге өтіп, сол тестті өтсеңіз болады. Сондықтан да бизнес қалай бастау керек деген сұраққа жауап бердім деп ойлаймын. Интернеттен клиент жинау қабілетін арттыру арқылы. Бұның барлығы бекер емес, бекер емес, бекер емес. Мен тонкий моментте негізі. Менде андай болды да, вообще бүкіл бизнесті мен партнерім өзім жүр. Одноклассник мен де аға болды да. И мен успешен деп айта алмаймын да ол тақырыптыш. Қазіргі партнерім Ерік Мырзамен енді 5 жыл болды. Вообще амбициясы бар адам бұл аға болған дұрыс сияқты. Например, менде амбиция болды. Алдындағы маған мысалы үлкен болған кісі, оған может намысқа тиеді да. Я одноклассниками жасадым, он то, кажется, намысқа тиеді ана адам. Естественно, жарыс қой енді. То есть там химия была, өте қиын да. Мейірім болса енді мейірім болса да бір ақыл жолы ғой енді бір жағынан. Ол маған кейде амбиция кетіп бара жатса болды кішкене басыла салады. Мына как бы андай конфликтке орын жоқ та. Кейде мен может психовать етсем, ол кісі қоя салады да. И мен де түсінемін ғой, соны барып кешірім сұрауым мүмкін да. Сондықтан да мен андай ешкесін емеспін, жақсы советтік емеспін да. Бірақ білмеймін бұл андай махаббат сияқты ғой химияда типа жақсы әйел қалай табу керек деген сияқты сөздер то есть теория бар еще практикасы бар да мен көрмеппін чтобы елдер үйленетін кезде жақсы әйел қалай таңдау керек деген там чек листпен үйленген еще өтірік та ол махаббат болады бітті да ол кетеді сол сияқты партнерствода енді такой вопрос химия да негізі ше қалай сақтап қалу керек білейін ол енді химия болмаса ештеңе алып шықпайды мысалы әйеліңмен махаббат болмаса енді там хоть не істесең де болмайды ғой сол сияқты бұл жерде бір достық бір бауырлық бір химия болмаса там документ жаса жасама анау істеп лақтырамын деген адам лақтырады тем более қазақстанда ол заң қатты жұмыс істемейді да лақтырамын деген адам лақтырады там істемеймін деген адам істемейді сондықтан да изначально химиясы бар ана марғұн ағай үйреткен енді порядочностьқа қарау керек еді да в любом случае потому что конфликт ол неизбежный общий нәрсе болса бір анау не дейін партнерліктің бұзылатын жері ақша жоқ кезде емес нет ақша жоқ кезде партнерлік бұзылған редко болады ақша болған кезде бұзылады партнерлік ақша болған кезде и ол жерде соответственно как бы классический сезімдер ғой там қызғанады иә болмаса өзі қызғанбаса әйелі қызғанады оның туысқаны бар оның мамасы бар анау шайтан көп та және вообще адам екі адамның бір бірлігі шайтандардың ең ұнатпайтын нәрселері ғой бұл жерде нюанс өте көп та анау ақша болған кезде болады дейді классический нәрсе да сондықтан осы жерде адамдардың андай жаңағыдай қиын да ол нәрсе ше әйтеуір там блин мен компаниялар біледі айына 400 мың доллар табатын төрт партнер там әйелдер ұрысқаннан кейін ұрысып кетіп жоқ болып кеткен да енді вообще логика жоқ қой потому что адам самодостаточный болып қалады өзінше мен істедім деп ойлайды ана жерде сондай нюанс болады да мына компания успешный болған кезде андай да компания болмай қалса ешкім өзіне ответственность алмайды да компания успешный болғанда бәрі менмін деп ойлайды вот этот и так невозможно же, потому что бір адамның вклады сізде же лучше болады, көп болады. И анау вклады аз болған адам, менің де вкладым напрямую айтады, успехы вклады 5%. Ну, екі партнер. Ну, успехтің жартысы менікі 50% менікі деп ойласа, ол реально өзінің стоимостьтан, реально өзінің стоимостьтан, возможностьтан 10 есе көп переоценивать етеді да, келесі проектке тура сіңдіріп барады, а ода самасы қалайса. Фактически ондай не жоқ потенциал жоқ түсініп отырсыз ба ложный иллюзия сондықтан андай жақсылық бар кезде а бұл антидоты шүкіршілік и еще жүректе бір нәрсе болса
и какой-то ортада болушу бир имам болсо ма бир ага болсо ма старшак ше а так блин там өзүбүз үйтөбүз деп болмайт документ деп болмайт мен эми опытный болмаган сондуктан да мен өтө үлкөн партнерстволорду андай бир урон менен чыккан адамым да акчалай эмес моральный урон менен чыктым түшүнбөй каласың да сондуктан эдине неже жок айткандай акча болгон кезде андай акча жок кезде баары анау жаны бир дейт го кеме деген жаны бир го акча болгон кезде да билмейсиң да ким кала победитин ыстап кетет иш вообще эч ким билмейт непредсказуемый тема да ол сондуктан да соган да эми болу керек вот энди сурак койчу мынада акча болсо болот эмне болот деп ойлочу даже көр эгер акча болгон кезде катты бузулбаса адам бузулат пардон адам өзгөрөт адам өзгөрөт и өзгөргөндө адам ичинде жакшы нерсе болсо ол жакшы нерсеге барат например айталык эгер ал шедер болсо көп акча болсо көп шедер болот скорее всего акча ол индикатор акча андай го скорость го наоборот скорость наркотик акча скорость наркотик да жаман болсо и сен жамандыгыңдын баары чыгат сен кызганчагың болсо акчаң аз болсо сен эмне кызганасың акча болгон кезде ол прям кратно өсөт эгер ичинде адам айталык адам какой-то бир деспот болсо акча болгон кезде ол кратно өзгөрөт да акча жакшы адам болсо ну тоже кратно өсөт сондуктан адам изначально материалдын түрүндө жакшы сөз бар кумаши дейт да типа кумаши деген кумаш материалды кумаш дейт костюм тиккен кезде материал маңыз дейт да анау сондуктан да адамдын изначально материалы онч эмес болсо оган сен акча берсең ол көп жаман болот жакшы адам болсо вот сосын энди калай табасың вопрос го бунун баарлыгы бекер эмес бекер эмес бекер эмес көлүк алдым дейт кандай машина алдыңыз ниссан алла берекет эмне менен алысасыз мен өзүм негизи мамандыгым психолог ой молодец атыңыз ким жылдыз жылдыз ханымга адеми идеал күн менен али де жумуш жасап атырмыз токтотпоо керек аны мынау қателеспесем 198-ші кітап мен қойгон рахмет көп маган эми автордан все жакшы рахмет сау болуңуз көлүгүңүз кутту болсун кай жылғы көлүгүм 2016 16 о жаңы экен өз еңбегимен алла берекет берсин көрдүңүздөрмү эмне түшүндүңүз ол курстан ол жерде эң әуелі өз өзіме жұмыс жасадым қойыңызшы иә сосын ішкі состояниемді түзедім сіздің берген жаңағы 8-ді медитацияларыңызды күнделікті орындаймын жақсы ғой иә соның арқасында қазір бір жылдың ішінде өз өзіме инвестиция салып жатырмын енді қараңызшы иә сонда қазір неғып оқып жатырсыз интернет маркетингті чтобы ертең өз өзіме қызмет жасау үшін иә өзімді өзім дамытып машина бар ғой қоя салсаңызшы болды ғой жоқ ол жеткіліксіз ғой адам дамуды тоқтату керек қой саламыз жақсы рахмет жақсы сау болыңыз рахмет бұның барлығы бекер емес бекер емес бекер емес блин андай андай по мне лақтырған моменттер болды но бірақ оған салсаң ол халас та то есть ол оның версиясы бар да не үшін ол ақшаны алып кеткен ол лақтырған жоқ оны это же правда андай ғой екі достар андай ғой сондықтан ешқашан например бір қарыз болып жатса тема болып жатса мен до конца платитмеймін ақша үшін бар ғой жарайды ладно десем 10 миллион 20 миллион болса да ақшам жоқ болса да бірақ құдай сол ниетіме ақшаны да береді и всегда мен сол ақша үшін кедей болып қалған жоқпын да бірақ аналар сол ақшаны алып та бай болып кеткен жоқ та вопрос берекет та нюанс сондықтан да этот ақша этот айттым ғой лақтырады то есть мен всегда андай лақтырылған болғанға океймін мен главное өзім лақтырмауға тырысамын да ну может быть невольно лақтырған шығар то есть мен білмеуімше хабар болмай негізі анау айтпай қалған шығармын может үндемей там может екеуміз там 60-40 жұмыс істеп келісіп может мен там 50-50 алып қойған шығармын ну может ондай болған шығар а так осознанно прям лақтырайын деген ондай болған жоқ лучше мен лақтыра берсін окей оған окей бірақ мен лақтырмаймын по крайней мере и даже не болмаса финансово болса да проекттер болады кейде там сен неге кіресің партнер партнеркаға проект жүрмей қалады да и анау адам сенен спрос алады да ақша үшін хотя ол проекттің оговоренный да бірақ нет я ради тебя вкладывался деп шығады да ақшағашы и ол анау неге шығынға барғысы келмейді
қуанышты сен дегеніңен мен спорт етпеймін окей деп айтамын мысалы үшін менде бір ситуация болған бір жігіт ақша салды $300,000 салды и $600,000 табу керек еді да 5 жылдың ішінде бірақ 3 жылдың ішінде $300,000 плюс $100,000 тапты да ол мені сен ақтырдың деп айтып кетеді деп айтты да почему потому что оның ойындағы ақша келген жоқ та қайта өзінің суммасы келді уже сверху $100,000 тапты да оны ойынша мен кете аламын бірақ почему неғып болмай қалды потому что проект бітіп қалды да сол кешін бар шыққан прибыль сол болды то есть как вопрос бұның барлығы бекер емес бекер емес бекер емес енді бізде бүгінгі влогымыздың соңына келіп жеттік осы жерге көрген болатын болсаңыз красавчик деген сізге сөз айтамын рахмет біздің каналға жазылуды ұмытып кетпеңіз сіз жазылған сайын саныңыз көбейген сайын біздер шабыттанамыз ұнаған болса лайк басыңыз комментарийде не ұнады келесі біздің влогта не тақырып айтайық соны жазыңыз және де бүгін берген сізге жаңағы тестке өтуге бойынша сілтеменді өтуді ұмытып кетпеңіз бұл влог біреуге ұнайтын болатын болса біреу шабыттандырады ау деп ойлайтын болсаңыз соған да жіберіп қойыңыз енді бүгінгі влогымыз осы келесі влогта шығарымда да сізбен бірге жолыққанша қазір біз келген қонақ ресторанда бұл бетпатау деген нұрбол деген бауырымыз 2016-дан бері Уми ресторандарында бізге еттің поставщик болған базарда ет тартып жүрген жігіт қой енді сол кезде и өзім ынтасын көріп қызығушылығын көріп үйретейін деп қолға алған бренд бойынша мынау енді логотипта абай мырзасы деген концепциясының атын астында ваш надежный местной партнер деген бол сөзіне дейін өзім қолып берген блогта сізді мақтап неғып жатырмыз мен сенсеймін ғой ұстазым ана сағат мен сағатпын ғой иә 1 миллион теңге тұрады сол сағатты сол сағатты ана жол ремонтқа апарып едім 195 мың теңге қағып алды ғой